Бүгінен бастап үлкен ел үлкен отбасы жобасы өз жұмысын бастады. Бағдарлама бірінші кезекте еліміздегі ұлттар бірлігін сақтауға негізделген. Бұл туралы орталық коммуникациялар орталығында қоғамдық келісім республикалық бірлестігінің директоры Наталья Калашникова мәлімдеді. Сондай-ақ ол осы жоба республикалық көлемде қызу талқыға түскенін жеткізді. Бүгінгі форумда үлкен ел үлкен отбасы жобасының жұмысы ресми түрде ашық деп жарияланды. Оның аясында бірқатар ірі бағдарламалар іске асырылмақ. Бұл жобаның барлығы Қазақстандағы ұлттар бірлігін сақтауға және болашаққа нық сенімен қарауға жасалған қадамдар.